Удандық пестицид өндірушілер сырттан келетін тауарларға талап күшейді, ал экспорттық шектеулерді алып тастауды сұрайды. Өндірушілер әсіресе салықтық жеңілдіктерді қайта қарау керектігі пікірде. Астанада өтіп жатқан халықаралық ауыл шаруашылығы көрмесінде кәсіпкерлер Қазақстанда жасалатын химиялық өнімдерді таныстырып, өндірістегі өзекті мәселелерді талқылады. Арымшөп түрлі зиянкестерді өсімдік аурулары мен паразиттермен күресте қолданылатын химиялық заттар Степногорск қаласындағы Астана нан зауытында жасалады. Кәсіпорын 50-ден астам өнім түрін қолға алған, жылына 53 миллион литр тыңайтқыш шығаруға қауқары жетеді. Бірақ компания бұл мүмкіндігін толықтай пайдалана алмай жатыр, өйткені өнімдерін экспорттауға заң жүзінде тыйым салынған. Мы надеемся, что поддержка будет оказана. Былтыр ақпан айында президент біздің зауытқа келіп отандық өндірісті қолдау керектігін айтты. Осы орайда біз шетелдік бәсекелестерімізге жасалған жеңілдіктер алынады деген ойдамыз. Атап айтқанда салық кодексінің 427-28 баптарында көрсетілген жеңілдіктер жойылады. Ал пестицидтерді экспорттауға қойылған шектеулер алынады деген үміттеміз. Ғалымдар химиялық заттардың құрамын мұқият зерттейді. Сапалы өнім алу үшін шикізаттарды Ресей, Бельгия, Үндістан мен Қытайдан әкеледі. 150 түрлі препарат зауытқа теміржолмен жеткізіледі. Әрбір химиялық препаратты оны қатаң түрде кәдімгі оның регламентін сақтау керек, нормасынан асырмау керек. Қазіргі препараттардың, химиялық препараттардың бәрі де бұрынғыдай емес. Бұлар тез ыдырап кетеді. Бір вегетациялық кезеңнің ішінде ыдырап кетеді. Бүгінде компания 300-дей адамды жұмыспен қамтып отыр, ал шығарылған өнімдер қазақстандық шаруалардың мол өнім алуына септігін тегізіп келеді. Ендігі мәселе шетелдік нарыққа шығу, дейді зауыт өкілдері. Ғазиза Мұхамеджанова, Қанат Махмұтов, 24 кезет.